Астана балет ұжымы әлемге әйгілі Мариин театрының сахнасында жерлестеріміз Санкт-Петербург қаласында өтіп жатқан Ақ түн жұлдыздары атты музыкалық фестивальге кешелі бері қатысып, сәтті өнер көрсетті. Қазақ өнерпаздары Қуат Шілдебаевтың әуендеріне негізделген Жусан атты спектакльмен көпке танымал Кармен балетін сахналады. Ақ түн жұлдыздары Санкт-Петербург қаласында жыл сайын өтіп тұратын дәстүрлі музыкалық фестиваль. Бұл шара биыл 27 мамыр мен 2 тамыз аралығында өтіп, яғни тура 2 айдан астам уақытқа созылады. Оған биыл елімізден Астана балет театры 2 мәрте қатысып жатыр. Былтыр театр ұжымы Әлем атты спектакль қойып алғашқы шетелдік сапарын дәл осы Санкт-Петербургтен бастаған. Көптің көңілінен шыққан соң Астана балет биыл да фестивальге шақырту алды. Бұл жолы қазақ өнерпаздары бір актылы 2 балетпен келді. Оның бірі Жусан атты Жусанның, яғни қазақтың исан қыған спектакль. Жусан шөбі жалпы осы қазақтың басынан өткен барлық тарихты өзінің басынан өткізді деген жаңдай либреттасына соған келтіріп, соны біз жалпы хореографиялық тілменен көрсетеміз сахнада. Жерлестеріміз көрсеткен 2 туынды көпке танымал Кармен балеті. Алайда қазақстандық жас хореограф Мукарам Авахридің бұл Кармені өзгеше. Кармен, да, он такой немножко. Кармен спектаклін тәжірибе ретінде өзгеше қойдық. Себебі Астана балет ұжымы тек қана қыздардан құралған, білесіздер. Кармен-ді хозесіз елестету қиын шығар, алайда біз соны көрсетуге тырыстық. Оның үстіне біздің қойылымда 5 Кармен бар. Бұл тәжірибе бізге пайдалы болды. Әлемнің тек үздіктері ғана жиналатын Мариин театрында жерлестеріміз 2 күн бойы өнер көрсетіп, Петербург жұртшылығының көңілінен шықты. Спектакль очарователен. Спектакль таңғажайып болды. Актрисалар көбелексінді нәзік екен, қалықтап, ұшып жүргенде әсер қалдырды. Музыка астаунады, бір сөзбен айтқанда көңілім көтеріліп шықты. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Санкт-Петербург қаласынан.